Жаным тұрсын қалсай. Сәлем, достар, қалайсыздар? Бүгін бізде Кәусар қыздың туған күні. Достар, біз көп видео салмай кеттік, себебі мамам жұмысымен. Иә, достар, біз последнее время мүлдем ютубқа қарамай жүрміз, иә. Ал енді Кәусардың туған күні басталды. Бізде өзінше болып розовый көйлегін киіп алыпты, тойский көйлегін. Так. Ана жақта қарғалар көп. Достар, біз, короче, Шымситидегі паркке келдік. Шаңқай түсте, білмеймін, неғып жүргенімізді. Біз негізі, иә, дачаға демалуға кетіп бара жатырмыз, бірақ жолай паркті көріп қалдық и балалар құммен ойнаймыз деген соң паркке кірдік, в общем. Жаным, маған бір қарашы, қошақан. Жаным, прикол ғой түрінің өзі. Достар, бір күні арнайы осы Шым Сити паркіне арнап бір влог түсіретін боламыз, иә. Иә, күшті ғой. Мына паркте бізден басқа бір жан пәнде жоқ шы. Ау, бат кетпейсің, қорықпа. Айсұлтан, күшті ме екен? Құм ыстық, иә, ыстық па? Мама. Алдында біз бір бұл паркке келген болатынбыз, бірақ та ол кезде осы құмға дейін жетпеген едік. Адам да такой степени көп еді. Ау. Үлкен қара. Ал, достар, сіздерге көрсетіп жіберейін Кәусардың туған күнінде қандай жерге келгенімізді. Ал біздің заттар кірмей ат көшіріп жатсың ғой мына коттеджді. Қазір сіздерге ішін көрсетемін. Мына жерде тапчаны бар и мына жерде бассейн. Қараңыздар, қандай күшті, иә. Сосын сіздерге бірдеңе көрсетейін ба? Короче, мынаны қоссаңыздар, мына жерден да осындай. Ой, қалай тема да. Бұны жарты сағат қосып, жарты сағат өшіру керек екен, полный қосып қоюға болмайды екен. А мынау біздің сүйген деп. Так, достар, ішіне осылай кіреміз. Так, мына жақта уборный, мына жақта пар, мына жерде бассейн. Мына бассейн, достар, мына бассейн жылы бассейн екен. Бұл пока что мы Бірақ балаларға, иә, опасный екен. Мама, а ключи. Иә, қараңыздар, достар, мынау кухнясы. Я ничего не понимаю. Қараңыздар, енді мына жақта залы, залы и караокесі де бар екен. Сосын мына жақта детский. Не, қараңыздар. Мына жақта спальный, нағыз бізге арналған екен да, спальный да. И мына жақта төрт орын детский. Привет, достар. Біз бассейнге келдік. Алёка, біздің Алёка потеря. Тікін, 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 тікін. Бәрі парға кіріп кетті, рахаттанып шомылып жатыр. Бірақ, достар, мына бассейн бар ғой, иә, салқын екен. Мына еще полдарда теплый пол емес екен, маған сол жері ұнамады. И жаным, балалар ана жақта Мақсатпен шомылып жатыр, ал біз Алекта екеуміз чипсы жеп отырмыз, иә. Иә, Алека, жүрек, жүрек көрсетші, жүрек, сердечко. I love you больше, I love you. Алека, былай жасашы, I love you, I love you жасашы, I love you. И жаным. Достар, бізге қонақтар келді. Медина, Аяна, мамасы мен папасы, братишкасымен шомыла беріп па. Түнгі сағат 12. Біз әлі шомылып жатырмыз. Ойбай! Екінші класс. Мына жақта Алека шашлик жеп жатыр. Шашликтарымызды пісірмеппіз ғой. Мақсат бізге осындай күйіп кеткен сеңкей шашликтар істеп берді. Біз Кәусар екеуміз даланың бәрін жинадық. Иә, Кәусар? Бірдеңені ұмытып кетіппіз. Бұл су ғой. Happy birthday to you ұмытып кетіппіз торт. Мамасы деген тортты жеуді ұмытып кетіппіз, иә, үрлеуді де ұмытып кетіппіз. Қазір соны екеуміз іске асырайын деп далаға спичка іздеп шықтық. Только ше андай бассейнге түсуді ғана білдік қой. Иә. Басқа ештеңе білмедік. Мына бассейн салқын, даладағы бассейн вообще бұл жаққа түсу невозможно. Мына іштегі бассейн тоже салқын. Вообще ішінде андай несі жоқ, иә, жылытатыны, иә. Просто бұл жердің бір жақ жері, мына жақта пар бар да. Сол пармен ғана бұның іші жылып тұрады екен. Ал, достар, бір өзім болсам да, мен Кәусарды құттықтайын деп жатырмын. Свечаларымды қойып, дайындап қойдым. Қазір жағып алайын. Потом Кәусарды құттықтаймын. Даже Айсұлтан мен Іңкәрлар да ұйықтап қалған ғой ше. Маған көмектесетін. Ойбай, мына пышылдақты жаға алмадым енді. Так. Ойбай. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Жана ма? Ой. Құтты болсын туылған күнің. Тісте. Желание айттың ба? Күшті ма? Сіз де тісіп көрсең. Әдемі, иә? Тема. Давай енді сен фотоға түсірейін ба? Ал, достар, осымен біздің Кәусардың туған күні аяқталды. Кәусар, туған күні қалай, ұнады ма саған? Күшті. Вообще андай алаңсыз шомылдыңдар ғой, иә? Айта Суда алмаймын өзіміз енді. Көп шомылып қойдық та. Ойлағанмын мен, караоке көп айтатын шығармыз деп. Жоқ, бұлар постоянно ғой бұлардікі. Суды көрсе, бұлар өз өздерін тоқтата алмайды. А души шомылды енді, айта алмаймын. Уже көзім А. қызарып кеткен ғой. Мен сіздерге көрсетейін мыналардың қалай талып ұйықтап жатқанын да. Қараңыздаршы, қазір свет жағайын. Өзі келіп жатып ұйықтап қалған ғой. Жақта, анау мына жақта, анау вообще бар ғой, киімін алып, киімін де кимеген ғой даже. Бағанағындай. Талып ұйықтап жатыр Несімен ғой. ұйықтап қалған ғой. Ал, достар, осымен біздің влогымыз аяқталды. Жабайық болды. Кәусар, өзің бір қорытындылап жіберсең. Туған күнім күшті өтті. Папа, мамаға рахмет. Туған күнім өз өзіме ұнады, басқа біреулерге ұнамаса. Ол не деген сөз? Басқа біреулерге ұнамаса, маған ұнады да ше.